Сәлем достар. Бүгін мен сіздерге шашпа палаудың қалай дайындалатынын көрсететін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Қажет заттардың бәрін дайындап аламыз. Алдымен 2,5 ожау ақ май құямыз. Қызып тұрған майымызға пиязымызды қызартып қуырып аламыз әбден. Пиязымыз осылай алтын түске енуі керек. Сосын етімізді салып жақсылап бірге қуырып аламыз. Сәбізімізді салып жақсылап араластырып қуырамыз. Бір және ложкадай тұз салып жүреміз. Алдын ала ноқатты пісіріп аламыз. 1-2 сағаттай піскен ноқатымызды салып, үстінен 2 кесе су құйып, куркума, зіра, мейізімізді саламыз. Суы қайнап шыққаннан кейін баяу отта етіміздің піскенін күтеміз. Күрішімізді алдын ала салқын суға салып аламыз. Етіміз піскеннен кейін күрішімізді салып, 2 чайный ложка тұз салып, үстінен су құйып, таза шүберекпен осылай қақпағымызды орап демдейміз. Одан кейін қақпақты ашпаймыз, ауа кірмеу керек. Сол кезде ғана күрішіміз шашылып пісетін болады. Ал оған дейін біз ачучук салатын дайындаймыз. Тағаммен керемет кетеді. Видеода көрініп тұрғандай помидор, болгарский, пияз, чеснок, қызыл бұрыш, қара бұрыш, тұзды салып жақсылап араластыратын боламыз. Оған дейін палауымыз да дайын болып қалды. Мінеке қараңыздаршы, бір-біріне жабыспаған, керемет болып піскен. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін үлкен рахмет. Осы жолмен жасап көріңіздер, керемет шығады палауларыңыз.